Selam dostlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Sizler videonu görmek için burun kanalıma tırkelip, qoğrau şanı suretini basa getirdi unutmağınızdır. Kanalımın damuına öz ülestlerinizi qosa getirdiğiniz sürayımın. Video barısında sizler kurkumanın paydası, kuramında vitaminler және kurkuma qosılған суды қалай ішу керектігі туралы айтылатын болады. Көптеген адамдар жақсы көңіл-күй және сымбатты дене пішіні үшін тамақтану мәзіріне дәмдеуіштер қосады. Алайда бұл табиғи тағамдық қосымшаларды тек тамақ пісіру процесіне ғана емес, сонымен қатар таза күйінде мысалы сұйықтықпен бірге қолдануға болады. Сондай пайдалы сусының бірі куркума қосылған су туралы мағлұмат ұсынамын. Бұл дәмдеуіштің құрамында куркумин полифенолы бар, ол күшті антиоксидант болып табылады. Дәмдеуіш атауы осы компоненттен алынған. Оның құрамында эфир майлары да бар. Сонымен қатар куркумада көмірсулар, майлар, амин қышқылдар, Е, К, В топтарының дәрумендері және минералды қосылыстар, калий, магний, темір, селен, кальций, марганец табылады. Оның құрамындағы қант мөлшерінің себебінен ол калориялық дәмдеуішке жатады. 100 грамм өнімде шамамен 300 килокалория бар. Дегенмен де оны арықтау мақсатында жиі қолданылады. Куркума қосылған су керемет антисептик және иммуномодулятор. Ол ауру тудыратын бактерияларды жояды және ағзаның жұқпаға деген төзімділігін арттырады. Сонымен қатар бұл сусын түйелуді басатын қабынуға қарсы, жара жазушы және қайта қалпына келтіруші қасиеттерге ие. Ісік, ауыртпалық, бөгеліп қалушылық бұл белгілердің барлығы осы сусынан соң артрит және артроздың даму деңгейіне қарай жазылып кетеді немесе жеңілдейді. Куркума дәмдеуішінің суы ерітіндісі жүйке жүйесіне, жүрек қан тамырлар қызметіне жақсы әсер етеді. Оның көмегімен аз уақыт ішінде ұйқысыздықтан ауруға болады. Ол ағзаның күйзеліске қарсы деңгейін арттыруға көмектеседі. Куркума қосылған судың жүрек қан тамырларға пайдасы дәлелденген. Оны уақытылы ішу арқылы өзіңізді инфаркт, инсульт және артериялық қысымның бірден секіруінен қорғай аласыз. Суда еріген куркума асқазан сөлі секрециясын, өт бөліну процесін және ағзаның басы тазартушы органы бауырдың функциясын жақсартады. Куркума қосылған суды дайындау. Оны дайындау оңай. Ол үшін стаканды ыстық сумен толтырыңыз, оған жарты шай қасық ұнтақталған куркума салыңыз. Барлығын жақсылап араластырыңыз, ерітіндіні жылы күйінде ішу керек. Куркуманың мөлшерін сәл көбейтуге болады, оны ішіп бастағаннан кейін 4-ші немесе 5-ші күні ғана көбейтіңіз. Дәмін жақсартқыңыз келсе, сусынға аздап балық қосуға болады. Бұл куркума қосылған судың классикалық әдісі, оны қосымша ингредиенттер қосатын түрлері де бар. Мысалы, лимон, лайм, даршын, зімбір тамыры, қара бұрыш. Бұл қосымша ингредиенттер куркума қосылған судың арықтататын қасиетін арттыра түседі. Қарсы көрсетілімі, куркума қосылған суды 6 жасқа дейінгі балаларға жүкті және бала емізетін әйелдерге ішуге болмайды. Сонымен қатар оны өт қабына тас байлану және ойық жарасы бар адамдарға, асқазан сөлінің жоғарғы қышқылдығы бар гастритпен ауыратын адамдарға ішу ұсынылмайды. Бүйрегіндегі тасы бар гипертония, төмен қан ұйығыштық гормонды ауытқулар және осы дәмдеуішке аллергиясы барларға бұл сусынды ішуге тыйым салынады. Куркума қосылған судың арықтауға әсері. Куркума қосылған су арықтауға көмектеседі, себебі оның ағзаға мынандай әсерлері бар. Ас қорытуды жақсартады, зат алмасуды белсендетеді, ағзадағы токсиндер мен қоқыстарды шығарады. Несеп айдағыш эффектісінің арқасында дене тініндегі артық сұйықтықтан арылтады, тәбетті басады және тоқтық сезімін сыйлайды. Тәттіге деген құштарлықты азайтады. Бұл сусының арықтауға көмектесетін басты қасиеті ол ағзадағы майлы тіннің ыдырауына ықпал етеді. Куркума қосылған суды қалай ішу керек? Арықтау мақсатында куркума қосылған суды нақты ереже бойынша ішу керек. Жақсы нәтиже болу үшін оны таңертең ұйқыдан тұрған бойда аш қарынға ішіңіз. Алайда бұл сусынға қарсы көрсетілім бар екенін ұмытпаңыз. Егер асқазан ішек жолы ауруларыңыз бар болса, оны тамақтанып болған соң 20-30 минуттан кейін ғана ішіңіз. Видеодағы ақпарат сізге пайдалы болған болса, достарыңызбен бөлісіп, лайк басып, комментарий жаза кетуді ұмытпаңыздар.